Бір жылдық үзілістен кейін соңғы қоңырау мектеп қабырғасында қайта соғылды. Бүгін қаламыздағы үш тілде оқытатын мамандандырылған нөмірі екінші мектеп-интернатында түлектер 11 жыл оқыған алтын ұясымен қоштасты. Талай қыранды қанаттандырып, талай ұланды ұясынан ұшырған білім ордасында соңғы қоңырау салтанаты ерекше өтті. Карантин талаптарын сақтай отырып ұйымдастырылған жиыннан әріптесім толықтырады. Бүгін ерекше күн, жылдағы дәстүрге қайта жан бітіп таңмен таласа соңғы қоңырауға дайындық қарғанда. Шәкірттердің бірі алтын ұя мектеппен қоштасса, енді бірі бірінші сыныпты тәмамдап тұр. Үш тілде оқытатын мамандандырылған нөмірі екінші мектеп-интернатында бүгін 87 түлек үшін мектеп қабырғасындағы қоңырау соңғы рет соғылды. Үлкен өмірге қадам басқалы тұрған талапкерлерді қала әкімінің орынбасары арнайы құттықтады. Бүгін тарихи керемет күн ғой бұл кісілерге. Біздің түлектерге, оқушыларға, өйткені соңғы қоңырау дегенде олар 11 жыл бойы күтеді. Өйткені келесі өмірлерінде келесі қадамға аттап, университетке түсіп, өздерінің білімдерін одан ары жақсартып, өмірде өз орындарын профессионал ретінде табатын болады. Сондықтан түлектерімізге тек тілейтініміз тек ақ жол болсын. Еліміздің өсуіне, өркендеуіне, экономикамыздың өсуіне өз үлестерін қосады. Сондықтан өз оқуларын жақсы оқып, одан ары үлкен жетістерге жетіп, патриот болып, үлкен азамат болып, ата-аналарын елімізді қуантып жүре берсін, еліміздің, жеріміздің үлкен азаматтар болсын. Сондай жақсы тілектер тілектеспіз. Екінші дарын аталатын бұл шаңырақтан талай білікті маман түлеп ұшқан. Сол сара жолды биыл 87 түлек жалғауға ниетті. Олардың 38-і алтын белгіге үміткер болса, 8 талапкер қызыл аттестат алады деп күтілуде. Бұл ұжымда жетістіктер өте көп. Әсіресе биыл атап келетін болсақ, бұл ұжымның түлектері, оқушылары президенттік олимпиадада жеңімпаз атанып, түрлі-түрлі ғылыми жобаларда, олимпиадаларда, сайыстарда үлкен жетістіктерге жетуде. Оған негіз бар. Мектептің адами капиталы, білім көрсеткіші бойынша өте жоғары деңгейде жұмыстар атқаруда. Мектеп бітірушілер бүгін ерекше толған үстінде 11 жыл бойы білім нәрімен сусындаған алтын ұяларын қимағанмен болашаққа нық қадам басуға дайын. Ұстаздарына да айтар алғыстары шексіз. Мектеппен қоштасу әрине қиын. Мектепті, ұстаздарымызды, мектеп ұжымын, сыныптастарымызды әлбетте қимаймыз, сағынатын боламыз. Мектеп ұжымы, мектеп ұстаздары және де сыныптастар мені 11 жыл ішінде менен тұлға ретінде қалыптастырып, үлкен өмірге дайындауға өздерінің еңбегін сіңірді. Соған үлкен алғыс білдіреміз. Расымен білім бәйгесінде бұл мектептің бәсі жоғары. Биылдың өзінде 50-ден астам оқушы түрлі зияткерлік сайыстарда топ жарған. Қоштасар кешінде әрбірінің еңбегі еленіп, жетекшілер мен шәкірттер арнайы алғыс хаттар мен грамоталарға ие болды. Перизат Ортай, Нұрқожа Мамилов, Олжас Байтуов, жаңалықтар.